Ассалауму алейкум, достар. Біз бүгінгі серияда өзімізге арнайы жеке автокөлік сатып алатын боламыз. Мен қазір автосалонға бара жатырмын, бірақ бұл жерде автосалон деп те айта алмайсың, өйткені бұл жерде бүкіл машиналар сатады, ұсталынған, айдалынған деген сияқты. Мені кіріп келе жатырмын, мынау грузовикті алып кетсең де. Короче, мынау Ламборджинида алам ба деген ой бар, бірақ менің ақшам бұған точно жетпейді. Менде бір примерно 150 мың доллардай бар, примерно емес, точно білемін, 150 мың доллар. Соған машина іздеу керек бізге. Бұл Ламборджини 3 миллион доллардың үстінде болады. Мынау жаңадан шыққан Бугатти, бұл үшін 5 миллион доллар. Ақша жетпейді. Но Мустанг талып бітем ба, да паяме. Балаларын сұрап білгірі ғой. Опана, новый машина әкеп қойыпты. Порше. Че за Порше? Че за Порше? 911 ма? 911? Порше 911 Turbo S дейді. Нәмәне. Нормальная машина, Артроника, Ламборджини, Авентадор, Базар, нет, машина не есть. Диабло, налога болот, бірақ Диабло. Кымбат шар болды, ескі болса да. Опана, БМВ, БМВ. Точно, дзюлі мұн үстінде демес, 100-ге де жетпейді деп ойлаймын. Бір сатушыдан сұрап көрейік, қанша тұратын. Все, машиналардың бағаларын сұрап білдім. Короче, Ламборджинидің ары қарай машиналардың бағалары 200-дің үстінде деді. Ламборджини 180 мың доллар деді. Білмеймін не үшін екен ондай арзан сұрап тұрған Ламборджинида. Но BMW 90 мың доллар дейді. Осыны алайын ба деп ойлап тұрмын. Состояниесі бәрі базарын еді. Еще бұл BMW M3 E36 деген машина ба. Бұда Rocket Bunny-дің обвестерін орнатылған. Бұл машинаны алмастан бұрын бірінші тест жасап көрейік, бәрін тексеріп, жүре ма, жүрмей ма деген сияқты мысалы. Көрейік, салонын тексеріп жіберейік. Как обычно, салон это важно деген сияқты. Салон нормальный, тахометр бәрі істеп тұр. Даусы звери, короче. Жаңадан келген машина сияқты ғой, бірақ бұл состояниеде екен да. Көрейік, шыға екен, тексерейік. Тартысы базар үнет, тартысы. Йо-майо, че за дело, алып тастамайсыңдар ма мынау машинаны? Базар үнет, жүріп қояды екен. В общем, бұл машинада бірақ тюнинг жоқ екен, ноль тюнинг. Тюнинг орнатуға болады енді. Тюнинг ала кетіп, полный дрифт машина жасап шығарамын осыдан. In the morning to the clear blue sky, turn up the music when I hop in the ride, the windows down, let the whole world see, can't nobody rock it like little old me. I'm the bomb and about to blow up. I'm the bomb and about to blow up. Все, мен осы машинаны алатын болдым. Моторы, бәрі тартысы, бәрі жақсы, состояниесі жақсы. 90 мың доллар дейді, өзің бағасына стоит қой, короче. Осы машинаны аламыз енді. Кеттік, өзімізге оформить етейік, ақшасын берейік, сосын бұл машина біздікі болады. Йоу! Мен бұл BMW-ның құжаттарын өзіме аударғанымша біраз уақыт өтті. Бүгіндікке біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Келесі бөлімде мен бұл BMW-ні полный тюнинг ала кететін боламын. Егер ол видеоны тез шыққан қаласаңыздар, лайк қоямыз. I got my trucks and my dickies and I put it on.